Азаттың бүкіл даму тарихы, инновациялар тарихы. Кез келген жаңашылықтың бастауында, аяқ астынан күрделі үдерісті оңайға, мүмкін еместі үйреншіктіге, ал тылсымды қол жетімдіге айналдыратын бірегей идея жатады. Инновация деген сөздің өзі латын тілінен өзгерістерге беттеу деп аударылады. 20-шы ғасырдың соңынан бастап, әлемде инновациялар жарысы басталды. Іске асырылған дана идеялар инноватор елдерге көш бойы ілгер озуға мүмкіндік береді. Ел азаматтарының өздеріне де, бүкіл адамзатқа да өз пайдасын әкеледі. 2010-шы жылы Қазақстанда үдетілген индустриялық инновациялық дамыту бағдарламасы қабылданды. Оның басты мақсаты – бәсекеге қабілетті экономика құру. Қазақстан оған жаңа жоғары технологиялы өнімдерді құру арқылы қол жеткізуге ниетті. Инновациялар мемлекеттің басым бағыттарының бастысына айналуда. Қазақстандық инновациялар дүниеге келетін алаңша, инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймағы. Мұнда Қазақстанда жаңа технологиялар саласында жұмыс істеуді қалайтын кәсіпорындар үшін барлық жағдайлар жасалған. Салықтар бойынша жеңілдіктер, баждардан босату, жабдықталған үй-жайлар мен ыңғайлы инфрақұрылым көзделген. Инновациялық технологиялар паркі бүгін кең әкімшілік корпус. Әрқайсының ауданы 4000 шаршы метрден астамды құрайтын екі өндірістік үй-жай. Резервті қуат көздері мен байланыс арналары заманауи өндірістердің кез келген жағдайлардағы нон-стоп режимінде жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Инновациялық жобаларды іске асыратын 70-тен астам компания осындай қолдау шаралары мен жайлы жағдайларға өз бағаларын беріп те қойды. Парк инновационной технологии создан указом президента. Алатау инновациялық технологиялар паркі Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы бойынша құрылды. Оның үстіне парктың дамуы елбасының үнемі бақылауының астында жүруде. Мұнда жаңа өндірістердің пайда болуы, озық жобалардың дүниеге келу үшін барлық жағдайлар жасалады. Дельта IT компаниясы алғашқылардың бірі болып инновациялық технологиялар паркінде өз офисін ашты. Бұл бірлескен Қазақстан-Израиль кәсіпорны. Компания өндірістің толық циклын, жоғары технологиялардың негізін құрайтын баспалық палаталардан бастап, аспаптардың жұмысына арналған бағдарламалық жасақтамаға дейін қамтамасыз етеді. Қазір мұнда құқық қорғау органдарына арналған радиостанциялар, навигациялық жабдық, цифрлық хабарлар қабылдауға арналған ресиверлер жинақталады. Біз әскери радиостанциядан ұялы телефонға дейін қатарынан бірнеше функционалды жағынан бөлек жүйені шығаруға немесе одан гөрі қарапайым мәселелерді шешуге қабілеттіміз. Жақын алдағы перспективада онымыз планшеттер, компьютерлер, мемлекеттік құрылымдарға арналған қорғаулы компьютерлер, яғни бұйымдардың номенклатурасы, мысал үшін қалалық су арнасының міндеттеріне арналған модем секілді өте қарапайым құрылғылардан бастап күрделі әскери жүйелерге дейін сан алуан болуы мүмкін. Қазір біз экраннан бос бөлмені кезген адамды көріп отырмыз. Кинотеатрға келген көрермен болса, ертегінің кейіпкерін көрі. Қазақстандағы бірден-бір кинематографияға арналған компьютерлік графика мен визуалдық әсерлер студиясы осылай жұмыс істейді. Ондай әсерлер басқасымен қатар motion capture әдісімен жасалады. Бұл ағылшын тілінен аударғанда қимылды қармау дегенді білдіреді. Адамның үстіне бергіштер орнатылған костюм кигізіледі. Актер кейіпкерлердің қимылдарын қайталайды. Бергіштердің деректері камераларда тіркеліп, компьютерге келіп түседі де, онда бірыңғай үш өлшемдік модельге біріктіріледі. Анимация солардың негізінде жасалады. Қазақстан Computer Graphics компаниясы «Менің бала кезімдегі аспан», «Сталинге сыйлық», «А қайтып оралу» секілді үш белгілі қазақстандық фильмнің және «Аңыздар кітабы», «Тылсым орман» атты тұңғыш қазақстандық фэнтезидің өндірісіне қатысқан. Vacon Motion Systems ұсынатын осы технология Орталық Азияда жоқ, ондай тек Мәскеуде бар. Бұл осы инновациялық технологияны пайдаланып өндірілген өнімнің әлемдік киностудиялар үшін тартымдылығын арттырады, және олардың Қазақстанда тапсырыстар орналастыруына себін тигізеді.
Альфа Нетворк компаниясының қызметкерлері жұмыс үстінде хирургтерге көп ұқсайды. Аэрозольдық бөлшектердің шоғырланысы, температура, ылғалдық және қысым реттеліп отыратын таза бөлмеде алғашқы қазақстандық оптикалық патчкорттар мен сплиттерлердің өндірісіне арналған детальдар жасалады. Әлемнің жетекші индустриялық державаларының бірегей технологиялары пайдаланады. Уже на хорошем уровне производства, не менее 5000 сплиттерных оптических производим. Это уже как на уровень южнокорейских специалистов практически на 90% достигнут. Компания Казахстанда, бұның алдында Тайвань мен Оңтүстік Кореяда сыннан өткен технологияларды енгізбекші. Сонымен қатар, біз Қазақстанда жасайтынымыздың әлемде баламасы жоқ. Бұл телекоммуникациялар саласында өте қажет оптикалық жабдық, және ол ел қажеттілігін қамтамасыз ете алады. Некоторые моменты уже подтверждение получили и согласован с самой казной. Eltex Алатау компаниясы, Japon технологиясы бойынша телекоммуникациялық жабдықтың өндірісіне кірісті. Негізгі тапсырыскер Қазақ Телеком. Қазақстанда заманауи өндірістердің пайда болуы ұлттық компанияға қымбат тұратын жабдықты шетелден емес, отандық өндірушілерден сатып алуға мүмкіндік береді. Деңгейі жағынан теңгелетін жабдық Орталық Азияда жоқ. Барлығы 47 жұмыс орны құрылған. Сапаны бақылау бойынша меншікті зертхана ұйымдастырылды. Бізге мұндай өндірісті өрістетуге инновациялық технологиялар паркі ұсынған жеңілдіктер мүмкіндік берді. Инноваторлар қалашығында жаңа технологиялар қадам басқан сайын кездеседі. Аллеялармен әдеттен тыс шамдармен жарақтандырылады. Фотоэлектрлік принципті Алатау технопаркының бір топ инженері әзірлеген. Гүлзарларда суару үшін су жіберуді қамтамасыз ететін күн батареялар тұр. Бұл Global Green Industries компаниясы ұсынған ақылды жасыл технологиялар. Инновациялық технологиялар паркі келешегі зор жобаларды қолдайды. Бұл роботтарды жасаған халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің студенттері, ақылды машиналар Гонконгтегі робот-техника бойынша халықаралық жарыста көрсетілді. Қазақстандық студенттер 10 жылдан кейін бірінші рет осындай жарыстарға қатысып отыр. Инновациялық технологиялар паркінің аумағында технологиялық дамыту жөніндегі ұлттық агенттіктің бастамасы бойынша Алатау технопаркі құрылған. Ол инновацияларды мемлекеттік қолдау жүйесіндегі маңызды құралдардың бірі. Алатау технопаркі технологиялық бизнес инкубациялау бағдарламаларына қатысады және инновациялық гранттар беру бойынша ақыл кеңесшілік қолдау көрсете. Жаңадан бастаған кәсіпкерлерге офистік үй-жайлар мен жабдық бөліп беріледі. Алатау технопаркі жобаларды бухгалтерлік, құқықтық, экономикалық, ақпараттық және маркетингілік сүйемелдеуді қамтамасыз етеді. Жобалық менеджер мен аудармашының қызметтері көзделген. Сонымен қатар технопарктің жұмыскерлері серіктестер мен инвесторларды іздестіруге жәрдемдеседі. Келіссөз жүргізуді ұйымдастыруға көмектеседі және инновацияны ілгерілетуде қолдау көрсетуді қамтамасыз етеді. Инновациялық технологиялар паркі үнемі шетелдік және отандық инноваторлардың түрлі делегацияларын қабылдайды. Мұнда ірі-ірі ұлттық және халықаралық бизнес форумдар мен ғылыми конференциялар өтеді. Мұнда Қазақстандық инновациялық технологиялар паркін шын мәнінде озық болашақ күтетініне сенімді. Өйткені мемлекет ол үшін барлық жағдайларды жасады.